Ал Ақтөбеде таратас атанған Шығанақ Берсиевке ескерткіш қойылды. Әйгілі диқан сұрапыл соғыс жылдары әлемдік рекорд орнатқан. Әскери ұшақ құрылысына қаржы берген азаматтығы да дәл әлі күнге дейін ел аузында. Ал оның өнегелесін одан әрі жалғастырып, тарымен талқанда төрткүл дүниеге таныстыру бүгінгі ұрпаққа міндет. Осыны ескерген ақтөбеліктер тарымен талқанда ұлттық брендке айналдырмақ. Осы өңірден Мансур Исхожин сөз алады. Ақтарының атасы Шығанақ Берсиев ескерткіші облыс орталығында өз орнын тапты. Бұған дейін әйгілі диқанның мүсіні ескі саябақтың бір бұрышында тұрған. Соғыс жылдарынан кейін тару өсіру жойылып кете жаздаған Шығанақтың терген тарысы Мәскеудегі көрмеде сақталып 200 грамм тұқымның 20 граммы 1972 жылы Ақтөбеге жеткізілген. Сол кезеңнің куәгері Сәкен Жармұхан әр гектардан 50 центнерге дейін өнім алғандығын айтады. Қолымдағы менің ақтары 1 гектарға жететіне 15 келдей алып қалған 1984 жылы өнім. Соғыс жылдары ойылдың ақтарысы жергілікті халыққа, майдандағы жауынгерлерге де азық болды. Ал ел естімеген әлемдік рекорд орнатқан Шығанақ Берсиевтің ерлігі ел аузында аңызға айналды. Осындай мамыражай заманға жеткеніміздің барлығы да осы аталарымыздың, әкелеріміздің сондай маңдай терін сыпырып жүріп еткен еңбегінің арқасы ғой. Шығанақ Берсиев жазда тарып аптаса, қыста аңмен балға аулап, ауылдастарын аштықтан аман алып қалған. 1939-43 жылдар аралығында тар өсіруден 4 әлемдік рекорд орнатқан. Шығанақ Берсиев дәл осы алқапта әлемдік рекорд орнатып, әрбір гектарынан 201 центнерден тар алған. Бүгінде бұл жер төрттілік малдың өрісі. Тарихи тұлғаны еске салатын тек ескерткіш мемориалы ғана. Оның төбесіне шыққанда ұшы қиыр жоқ, алқабы алақандағыдай көрінеді. Ойылдық шаруалар қызыл тарыны баптайтын. Былтырдан бері суармалы алқапқа егіп келеді. Осы дақылдан жасалатын ұлттық тағамды Италияда өткен халықаралық жәрмеңкеде саудаға шығарды. Енді Шығанақ Берсиевтің ақтарысын экспорттауды көздеп отыр. Шығанақ атамыз болмағанмен соның әйтеуір жолын қуайық, әйтеуір тарына арғарай шығарып, қолымызды еңгілсе брендке айналдырғымыз келеді. Ақтөбелік кондитерлер болса, шоколад қосылған жент өнімін нарыққа шығарды. Енді ұлттық брендке айналдырмақ. Қазірдің өзінде отандық бұл тағамға Ресейден де тапсырыс көп. Мансур Исхожин, Айбек Дауытов, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе облысынан.